Алматыда 8,5 келі есірткі тәркіленді. Қолды болған заттардың марихуана мен гашиш екені анықталды. Ұйымдасқан топты ұстау кезінде олардың 5 адамнан құрылғаны белгілі болды. Күдіктілер мінген көлік Дарабоз ықшам ауданында тоқтатылған. Жедел әрекет ету кезінде қолға түскендердің есірткі тасымалдап жүрген анықталды. Сондай қылмыстық кәсіпті ұйымдастырушының үйінен 3 қару табылды. Оның екеуі Жамбыл облысынан ұрланған дәлелденсе, үшіншісінің кімге тиесілі екені анықталып жатыр. Салғандардың үстінен есірткі заңсыз сату және атыс қаруын заңсыз сақтау дерегі бойынша 2 бірдей қылмыстық іс қозғалды. Барлығы уақытша ұстау изоляторына қамалды.